Ең қауіпті қуат көзі қандай десек, атом энергетикасы делінетіні белгілі. Әрине, Чернобыльдегі жағдай сондай-ақ Жапониядағы атом электростанциясының жарылысынан кейін қоршаған ортаға келген зиянда ескеретін болсақ, солай деп тәтпіштеуге болатын еді. Алайда сала мамандары бұл ақпарды жоққа шығарып отыр. Айтуларынша, бұл қуат көзі баламалы энергия көздерінен де ұзақ мерзімдері тиімді екен. Бүгін осы тақырыпты тереңірек қаузауға тырысамыз, жалпы атом энергиясы деген не екенін түсіндіруге талпынамыз. Ассалаумы ғалекум, эфирде ғылым бағдарламасы, бізбен бірге болыңыздар. Адамзаттың қоршаған ортаға қолдан келтірген зиянын санай берсең сансыз, десе де атом энергиясы әрине ең алдымен қоғамға пайда әкелу үшін ойлап табылған дүние екені түсінікті. Жалпы ядролық энергия жөнінде жұрт арасында кереғар пікір көп, ол туралы аңыздар мен фактілерде қатар жүреді. Көп жағдайда жасыл технологияны қолдайтындар бұл энергия жөнінде жалған ақпараттар шығарып, сол арқылы адамдарды атом энергиясына қарыстыруға үгіттеп жүргені де рас. Не десек те, кез келген энергия түрі секілді атомның да өз артықшылықтары мен кемшіліктері бар. Алдымен оның өндірісіне тоқталсақ. Ядролық энергия дегеніміз, ол жаңағы атомның ортасында тұрған ядролардың бірімен бірінің қосылуының арқасында іске асатын энергия. Себебі электрондардың бірімен бірі жұптасуының арқасында емес, валенттік электрондардың. Ал ядролардың бірімен бірі қосылып, басқа бір ядроға айналуы. Соның арқасында бөлінетін энергияны ядролық энергия дейміз. Енді, мысалы, сол ядролық энергияны қай уақытта оған көңіл бөле бастадық десек, ол 39-шы жылы ашылды, ол ядролық энергияның бөлініп, соны іске асыруға болады деген жол ашылды деп айтуға болады. Боран 235-ті, немесе 38-ді, жаңағы нейтрондармен атқылау арқылы, оны немеге ядролық реакция тудырады. Ядролық реакция туынан оған арнайы өзінің ортасы болу керек. Соответственно, атомный реактор болу керек. И сол ортада жаңағы бір ураны келіп нейтрон соқтысады. Сөйтіп жаңағы соқтысқаннан кейін ол жаңа екі средний элементке бөлінеді, екі орташа элементке. И одан жаңағыдай 2-3 жаңағы орташа есеппен 2-3 нейтрон бөлінеді. Сол 2-3 нейтрон дәлше тағы да келесі уранға соқтысады, солай жаңа бізде тізбекті реакция пайда болады. Ортасындағы температурасының өзі 2,5 градус Цельсийға дейін барады. Шетіне қарай уже 1700-1500 градус Цельсийға дейін барады. Соответственно, жаңағы реактордың өзегінде жаңағы нелер тұрады, жаңағы өзінің таяқшалары болады, например, неме салынған, уранмен таблетка салынған, соны жаңағы су алып отырады. Бүкіл ыстығын су алып, су қайнап тұрады. Сол су, жаңағы ыстық су, жаңағы қайнаған су келесі буға айналады, сөйтіп будан ары қарай біз өзімізге керек энергияны аламыз. Бүгінде Қазақстан қалаларының дені көмірмен жылытылып жарықтандырылатыны белгілі. Сала мамандарының сөзінше, бұл шаруаға миллиондаған тонна осы қатты отын қажет. Оны жаққанның өзінде қауіпті қалдықтар ауаға ұшып, экологияға зор зиян келетіні анық. Сіз жаңағы миллион тонна көмір жағып жібердіңіз. Бұл не деген сөз? Миллион тонна күл шықты деген сөз ғой. Сұрақ, былайша айтқан кезде, қоршаған ортаны ластаймыз. Онымен қатар көмір жаққан кезде жаңа химиялық реакция іске асады дедім ғой. Көміртегі атомы, сутегі атомы, оттегі атомымен қосылып, көмір тотығы шығады. Күл. Олай болатын болса, біз қоршаған ортаны миллиондаған тонна қоқыс шығарамыз бір жағынан. Ал жаңағы енді уранда енді, жанған уранда енді өте бір пайдалы зат деп айтуға болмайды, бірақ оның жаңағы қоқысы жоқтың қасы деуге болады ғой, жаңағы 200 мың тонна мен 100 тоннаны салыстыруға болмайды ғой. Мысалы, ірі электростанциялар қаланы қуат көзімен қамту үшін жылына болжаммен миллион тонна көмір жағады. Ол көмірді бір қаладан келесі шаһарға жеткізу үшін қосымша шығын кететіні белгілі. Ал дәл сондай көлемде энергиямен қамту үшін атом электростанциясына бар болғаны 100 тонна уран қажет. Миллион тонна деген сөзім, ол көмірді
мысалы, Қарағандыдан Алматыға алып келу керек. Оған 200 мың вагон керек, мысалы, айтқан кезде. Ал жаңағы уран енді болжам ғой енді. Егер Алматыда атом электростанциясы тұратын болса, оны сол жаңағы Қостанай жаққа, Шымкент жақтағы уран орындарынан алып келетін болса, ол бар болған бірақ вагон. Сонда қалай енді 200 мың вагонды тасыған оңай ма? Жоқ, бір вагонды алып келген оңай ма? Бәз біреулер радиоактивті қалдықтарды көметін жердің болмауын алға тартып отыр. Бұл жалған ақпарат. Олар Еуропаның бірнеше елінде бар. Оның үстіне атом электростанциясынан шығатын қалдық мөлшері өте аз екенін ескерген жөн. Оны сақтайтын қоймалар тек 20-40 жылда ғана толығып отыратынында айта кету қажет. Жамшықының отында 4-5 жыл жаңағы реактордың қасы суытады. Кейіннен оны қайтадан өндіріске жіберіп, құрамындағы қателеспесем 90 тек қана от реактор 2-3 жыл, 1-2 жыл немесе 3 жыл жан біткеннен кейін одағы әлі оның 96-97% қайтадан қолдануға болады ол топливаның. Соответственно, оның құрамында әлге дейін уран 238 бар, 35 бар, плутоний деген элемент бар, соответственно, оны қайтадан қолдануға болады. И мемлекеттер бар, біраз мемлекеттер сода жұмыс істеп жатқан, ең көп қатты жұмыс істеп жатқан, например, Япония, қателеспесем Франция, Англия бар, например. Осы мемлекеттер қазір жабық циклде жұмыс істеп жатыр. Шыққан қалдықты қайтадан өңдеп, қайтадан отын жасап, қайтадан реакторға салады. Сала мамандарының сөзінше, жаңадан салынатын атом электростанциялары өте қауіпсіз. Чернобильдегі жағдайда реактор жұмысын адам басқарып отырған болса, жаңа буындағы станциялар толық автоматтандырылған. Қазіргі заманда 3-ші буын атом электростанциялары іске қосылып отыр. Оның бір ерекшелігі бар. Оның қауіпсіздігін адам басқарып отырмайды. Мысалы айтқан кезде автомат басқармайды. Ол жаңағы физикалық құбылыстың арқасында өзін өзі басқарып, өзін өзі тоқтата алады мысалы. Енді қалай мысал келтіруге болады? Мысалы жаңағы сіз от жағасыз пеште, ошаққа от жағасыз. Егер соны өшірем десеңіз не істейсіз? Жаңағы барып бір шелек суды аласыз, үстіне төгесіз, от сөнеді. Ал енді соны автоматтандыруға бола ма? Болады. Ал жаңағы анау пештің үстіне бір шелек суды қойып қоясыз, астына ағаш қойып қоясыз. Ағаш жанып біткен кезде ол өзі түн көрілетті су төгіледі. Сол сияқты сондай физикалық қасиеттері бар жаңағы заңдылықтарды қолдана отырып, атом электростанциясы өзін өзі өшіре алады. Атом электростанциялар қоршаған ортаға ешқандай әсер етпейді. Бұл энергияны алған кезінде ешқандай зиянды нәрселер ауаға бөлінбейді. Мысалға, күкірт, көмір қышқыл газдары және тағы басқа парникті газдар бөлінбейді. Айта кетсек, Франция бұл Европадағы экологиялық таза елдердің бірі болып саналады, бірақ Францияда жылы бойы өндірілген электроэнергияның 70% атом электроэнергиясы арқылы алынады. Кейбіреулер атом электростанциясы отын ретінде пайдаланатын уран жақын болашақта сарқылады дегенді айтады. Бұл түбегейлі қате пікір. Себебі уранның жердегі мөлшері алтыннан 600 есе көп. Бұл шамамен 500 жылдық қор деген сөз. Қазақстанда уран қоры жеткілікті екенін бәрі білет. Қазір біздің отандық өнеркәсіп уранды байытып, одан дайын отын жасап шығарып, экспорттық әлеуетті арттырып отыр. Производство порошка и таблеток из. Қазір біз байытылған ураннан ұнтақ және таблеткалар, яғни дайын отын жасап шығару үшін жолға қойдық. Бұл салада біздің тәжірибеміз мол. Отандық өнім АққШ, Ресей, Қытай және Франция елдері құрастырған реакторлардың барлық түрлерінде қолданылады. Болашақ жоспарға тоқталсақ, біз осы ядролық отын қалдықтарын жоятын және қайта өңдейтін жобаны қолға алдық. Жақында бұл салаға қатысты бөлісетін жаңалығымыз болады. Атом энергиясының бағасы құбылмалы деген қауесет бар. Алайда жауапты мамандар оның бағасы мұнай мен газға қарағанда әлдеқайда тұрақты дейді. Бүгінде атом энергиясының бағасы тек осы газдан ғана қымбат. Ал жел энергиясымен салыстырсақ, ол 20 есеге дейін арзан тұрады. Атом электростанциясы құрылысы өте ұзақ уақытқа созылады деген де аңыз бар. Бірақ бұл нысандар әрі кетсе 5 жылдың ішінде толық салынып бітеді. Бұл мұндай алып қуаттағы станция үшін соншалықты көп уақыт емес. Себебі атом электростанцияларының қызмет ету мерзімі орта есеппен 40 жылға тең.
Ғылым саласындағы соңғы жаңалықтар және ғалымдардың жетістіктермен бөлісетін бағдарламамызды әр апта сайын хабар 24 арнасынан өткізіп алмаңыздар. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.